Бекзат Саттарханов атындағы спорт кешенінде қазақ күресінен спорт шебері Ерқанат Тәңірбергеновті еске алуға арналған турнир басталды. Республикалық тайқазан сайысына еліміздің барлық аймақтарынан 18 бен 20 жас аралығындағы 200-ге тарта палуандар бақ сынады. Әне жерде мен оқушыларым бар, шәкірттерім бар, соларды жарысқа апаруым керек, соларды қолдауым керек, солар әйтеуір жаңағыдай жеңу керек. Мен әйтеуір осы Түркістан атын шығарамын деп, осы еңбек үшін, спорт үшін ол кісі өзінің жанын қиды. Сондықтан да Ерқанат бауырымыздың іс-әрекеті, жақсы істері мәңгілік біздің есімізде сақталады. Жарысы жылдан жылға абыройлы мықты жарыс болатынына сенемін. Сіздерді бүгін керемет спорт іс-шарасымен құттықтағым келеді. Бұл енді іс-шара жаңа Қайрат мырза айтып кетті, Мәкенге айтып кетті, мінекей өзіміздің бауырымыз Ерқанат Рахымұлының еске алуына байланысты өткізіп жатыр. Осы жылда өткізетін іс-шара болып, мінекей қазір солай болып қалды. Осы республикалық деңгейде өтетін сондай бір керемет іс-шара болып жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар, бүкіл біздің Қазақстанның облыстарынан, қалаларынан спортсмендер келіп, мінекей осы тайқазан атты спорт іс-шарасына қатысып отыр. Сол себептен барлығыңызды осы бүгінгі іс-шарамен құттықтағым келеді. Барлығыңызға жеңіс тілегім келеді, бірақ әрине жеңіс бірінші орын біреу ғана, дегенмен барлықтарыңызға осы бірінші орын алуға тілектестігімізді білдіргім келеді. Жас күрешшілер алты салмақ бойынша жүлделі орындарға таласатын болады. Жарыс жеңімпаздарына қомақты сыйлықтар берілмек. Бірінші орынға 1 миллион теңге, екінші орынға 500 мың және үшінші орынға 300 мың теңге қаржылай жүлде тағайындалады. Түркістан қаласының құрметті азаматы Ерқанат Рахымұлы Тәңірбергенов кенттің атындағы тайқазан республикалық турнирі. 98-2 жылғы туылған жастар арасында өтіп жатқан республикалық турнир. Бұл турнирдің деңгейі өте үлкен дәрежеде өтіп жатыр. Және мына биылғы өткен Қазақстан республикасы жеңімпаздары бүткіл самбо, қазақша күрес, дзюдо күресінің балуандары осы жерде күш сынасса өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бүгінгі турнир мынау Ерқанат бауырымыздың атынан өтіп жатыр. Енді бұл тайқазан жаңада айтып кеттім ғой, қазақ күресінің аясында жүрген палуандардың бәрі күрескен. Өзімде жас кезімде осы балалардың жасында өзімде күресіп осы тайқазан турнирін үш рет ұтқанмын. Енді бұл құдай қаласа жарыс биыл ерекше болып отыр, командный жарыс бар. Құдай қаласа бұл жарыс деңгейі үлкен болады деп ойлаймын. Ақ қысымда Ерқанатқа 4-0 есебімен ұтып қалдым. Сол жылы Ерекең чемпионат Азия Мирға соғысы барып орындар алды. Енді азамат ретінде, дос ретінде, аға ретінде өте керемет азамат етін. Маған әрдайым өзінің ақылын айтып, осы енді спортты ерте қойып кетті Ерекең. Енді әрине бұл біздің қазақ күресі, қазір елбасымыз өте үлкен көз тігіп отыр, үміт етіп отыр. Құдай қаласа осындай біздің Түркістан сияқты кішкентай қалаларда, аудандарда мен осы Қазақстан президент федерациясының президенті Арман Шораевқа алдында айтқан болатынмын. Біздің әрбір өңірде осындай турнирлер, енді осындай Ерқанат сияқты өмірін өтіп кеткен бар мықты ата бабамыздар, батырлар бар. Соның аттарынан әрбір өңірде біз жарыс өткізсек, біздің қазақша күрестің балаларымыз шынығы мықты. Бұл балалар қай кезде мықты болады, тек қана азынан кешке жүргенде емес, осындай турнирлерге көбіне қатысып тәжірибе алады, содан жас балалар мықты болады. Күрешшілер жарысқа жоғары деңгейде әзірленген. Ерқанат Тәңірбергеновті еске алуға арналған турнирдің қорытындысы алдағы уақытта белгілі болатын болады. Көркем Бердібайқызы, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан.